Өргін бұлдар хизепте күрагансым. Паян бірін студире Алексей Петрович Леонтьев, Чувашпатшалық гуманитарий ослыхен институтын әшчене, публицист, истории ослыхен кандидатчы. Сылысын адып. Пирин күрагансымында елана генедіріх түрек хынаран үйді күтме ұпшылашы деп палаштар хавар хадырлесе келіне үйді ба? Думали, иду пидянзат, пирман тема Гурий Иванович Комиссаров Вандер. Гурий Иванович Комиссаров Вандер был унченьки ядерне уезінде Падриель ялинде журан, выросла Богатурева. Ща Падриель ялин тебір яджеде пулны, умба пидюну маю зугурных и выгоденде. Ща мен дятлы болны жавлял. Шак үйдіва хуравлагана, шак нашкал кенеке булать. Парни чапла, үйдіве хыне еверлі. Хизепле күрагансым, пиринбе шиғынмалы телефон номері экран шендех пулі. Алы шечешірімді қыралы олта шоңғыравлар, хавырдай сірбән хиғынана үйдізім бама бұлдарадыр. Падыр ел ялі, ұрықла, мүлі ятлы бұлна. Иге атпа жүремен дірханде бұл? Иге атпа да жүрені қай вағытынже бұл. Үнжікнен екен скоп қыра жерінде жамбек. Гурий Комиссаров тейбір, пәйінхи кураган, булаган, пледи хауын ятне, гуманитарий ослахен институтже, мен давать унан ятне, білімсірледі естезе, шеклестезе, сумақмай галазасын күжал валшуралнырамба шәрхерек шул шитрішкеға. Гурий Иванович Комиссаров ятне манын шуғышымба пәйінхи ослотонлы халығын авалығы бе, тада пуласлығы пәйінлығы бе қызықланаған жин пілмейті вечлі. Мүшіндезесін халешен бірін тухны кенегезен бұр, калы бұр тұғырымды құрмышылдақ ертнемерде боладын де ол. Алексей Кондратьев, профессор эпихюрен, унын нәжезенек пешетезе қыларчы, хайнум зома кебе. Кайран комиссар фонде, ядерлі фонд, Шубашкарда игі домне ширнезен, сулаза игнезен иже игі домне қыларчы. Шу көгінегезен құтлавны дертеріне, нумай калашны, маңжыт па пілмелех. Пайхигун? Шавра жылба жығындарса? Шавра жылба жығындарса темелек женде, нумай пулмас тұқсагаре Гурий Иванович Комиссаровын ширнезен пухин премыш томе. Вот. Она коллег Гурий Иванович Комиссаров ядерлі фонд укши деньги бегларны. Перененде жак перемесем візем упранашы перен гуманитарий институтинде, візем бебір узы құратпыр, түрі бегалазасын этнографсем, фольклористсем, литературы чепшевшізем, историксем, ана цитатылайшым, мүжіндезесен, хайвығынде тузағварнысем, пәйгегун жында шивіштемелі бұлінде. Ну, түрі бегалазасын истории чепшесі жирнысем земдегі жанда кевлеме бұлдараймашы. Балақ. Ана калаганзы бур балақ, ертнегунын шуды жүк тепір, шуды бур. Ертнегундан шуды бірін бада келет. Шап шуды паян бур бұл, вара шак шуды бірі бұл үлімліге декіз сара темелі бұрынде. Түрек қалазақ варарға, Гурий Комиссаров ол перен палла шуғышлавжы, философ темелешіп лавет. Тада бұл халық пуласлық женщин аганшин, он зрубышне этнограф, этнолог, историк, публицист, ширавча, поэт, драматург, кужаружа. Ишапла, он зрубышне пирен чваш литературоведение, пужарсайра гансенчен передемеле. Ты себе вот шагайдова, халичение бір пиде хускасагайман, анла аудитория демеле бурунде, анжақты кун берге ширна берін чваш литературин авалығы бе кучухнеги ларудырывне шудатны чепшевешсенже Гурий Иванович Комиссаров тивешли вырындупны, чанақта бұл оны вырыслайды жамбегінде. История чувашской письменности и литературы ятыл. Она выросла хайвығынже ширымы шулзан вешенже. Сакаспаны да берен чуваш правительстве, анжақта түрлі политика пұтырмақсене була ункенегіне кыларайман. Ну, калям, водар бір мешулдан бұшлаза, Гурий Иванович Комиссаров печелеме пажақ чарны. Солдавенде каламалы бұл кіскен ғана жаблай. Вол веке сывызем жеріні, калавзем жеріні, пір калавы жыны пиде құды дабынны, вол шав калавра революция ченге шкул ішіне хеліне чудатса қыдартына. Назар енжен бар, мүшіндезем бұл хойында вренне бұл. Хойында врензе пелю бұқса,
Бұл векемілі, ялды шкулда вренне. Ондан элікре иге класслы училище бідернігі үшін, каран чембірді шкулда вренне. Чембірді шкулғы үшін пір жерланды едірне районды шкулда ішлене. Шичімі шулда вренмегене тен семинарине әпшеве. Вон вишімі шулда вренмегерет, мар сакырмы шулда вренмегерет хузантен академине, курадырынде. Мүнжіхлі вренне бол, онда виха шкулда пілі бамазыр, ебір тиргеген шкулда был вғытыра. Вот мажут па революцияге шкул зенже пірте ябық пілі баман. Шамбада пирен палыранда баллы осшақсем, өземара да барынде осшақчезе бірітларақ. Хонықында шираган зенегіна композиторзем, калыбыр художниксем, тада үтті тірлі шірешлігінзем, пұрдевзем революцияге шкулда вренне. Осяп калавғышыны на тиргеме бұшла седе, Гурий Иванович Комиссаров мұхта дявал гене, Шамбек тезе, Кайран вара кайдымда, калавғышын соввезене, вара ол буржуалы националист бұзыдрать, кулак поэде, вара хайгепере Григорий Келли дегенскер, Шамбрыкскер, пір статьярах комиссар вайыплать буржуалы националист тезе, Вандера айыплать кулак поэде тезе. Паржинах мари варавал? Паржинах ол. Бухмаятпа. Ошанашка карана бюджетеме чарашы. Тәлінмеле вғытсем болны. Чываш школе, чем бірде чываш школе, вылындяхыне еврлі университет, чываш тенжіне шеклесе, пуянлатса, анлатса яраганскер, шаплавит шанжик параганскер, хой выходишын паллахінде кивелме я баласем ширзахварна комиссаров. Кивелменлихе ыштаха, паянхи кунда, шәнелехне ышта курат бір унын хайлавысенже, тада шухшлавынже, ширзахварны сенже. Ну, кивельмень, калыбыр Чуваши Казанского завода, вырыславыл очерк ширин, очеркне очерк деген жанр пиде адаланы болны, паянге очерк хазят очергі мар, урухларах. Наука очерге. Телехинже, литературинже был... Ну, был очерк наука очерге гунда, он жүхе жамбек болны. Чуваши Казанского завода, жировал паянге гун кивельме болдарамас, мәжінде зеунда Чувашин сонзабатне, тумезене, юригевине, авалыхне, Подимбек туллин уж сабана демеле болынде. Терес унарла загдартна. Ну, терес, как мне говорят, чепчев же бегенде. Литературу хайлави марвить. Вот калыбыр иккеме жеже он чувашалых историй, вол премыш монографии, ширим барма шулда духна иртнемерде. Она шельбулинде пирен пидех цитатыла загаймащем, мы же чувашла жирна. А пирен историк сем чувашла вулашын ахмар шельбулинде. Вот шавингек пирен вол. Кужармала? Менджермала? И бірна жак княгине ширим шулда пирен духре Гурий Иванович Комиссаровын ширнизен, сулязенизен иккеме штоме, и бена кучарза чувашларын вырысла кучарза чанда кіртне бірна. Пидяван. Ранды чувашла вырысла гене был. Ну, тебірі жонынде пледер, палыранда балла анавылгалех очерк дед, чувашхалыге, малала кайжи, каймежи. Алексей Петрович Пермбада телеграф жезем шунграл за хитрости. Тень ыйду барашын сире, тень тересхурав. Алло, итлет бір сире? Сылық сунат бір? Сылық сунат бір сире. Үрігін бұлдыр. Үрігін. Кала жердерхашын, хыюлыра? Еді мана вали дежиденесе, шав хурав барда бұхашын, да терезехи ши, терезех маржи калама бұдыраймасып. Хамбуси падырел, хамбуси батырева или как. Шельбулинде терес мар, хуббусь падырел был епреш районинже. Вырнашны ял. Возем пурде пір көкрам балла, нормала. Пурде возем духлы шельбы районде падырелинжен. Алексей Петрович тенькштах шымылладар, есер едірне уезі дерір. Бұл вақыт рачапланде. Хальвал шербю районе. Хальвал шербю районе. Унжықне едірне уезі пиде бұзы уез шутланышкеға. Лучи бұзыки балақ шербю уезі бол, анжақта вол кәне шак ял едірне уезіне. Ебір теріс хурав гедет бір жабақта, қылармышені тен, теріс хурав Тембеге, чекіне генеман келенезе гаяз келмест. Кураторынде күнда документсем гене, шерін білі шулық не бір қалала зағыларды мұрын жоқне, биде хәне еврлігінеге бұлде бол, егебен негіземдер тиражпа. Икеленмес вол пиринче вашлышын торжаганзене, хыпса жунаганзене, алынче буринче бурвол, библиотекасынче бурде бур, пуринче бурвол на билете беп, школ библиотекасы деде. Шаныма чувашнасы конгрессе перде, унун кгдумарових коллег, комиссар Сембе жегені. Комиссар Сембе, Никольский Сембе. Шихынна пирен, унун тілеві Сембе, шеплавет, тюрремен, унун неші Сембе, комиссарвын, вандерын. Межі дезесен вунчичем шулги апрелю игенже, Гурий Иванович комиссар по эпхюре бурнаган, эпхюнде был Пушерстан, он жүхне тепхули булмаға, эпхю кеберни булны. Шанда чывашсын бұғынза,
Чуваш нации обществе, чуваш халық бірлікне ергелеші. Шавықтыра хузанда да ергелеші, иге ушкым болны берен, чуваш халық ушкыне. Выросла Чувашское национальное общество. Уфимское, тогда Казанское. Вот комиссар вон давал ергеле зарать, ходил даже земле, пиде бузыгыстывать. Ну, хузанды кайран был один, ну, кайран де берен был, бузым пецалараш всем балахынан мала кайран, граждан вырди бушлан адюнда, пайланза гайши перезем, херлезем, не презем, шурезенене. Кайран вара перлексем ергелеме чараш совет влази, кайран ебір насы конгресс ергелерім бір, насы конгрессе ергелені жүхне палағынде пирен идеологии, чешшинже пулны комиссары сембе Никольский зем ергелені идеологии, шуғышлау. Негістре. Вазем бұжараған сем. Шамбада көгінегенде ол шыбақ вазен ішіне, ежен тозымне күтарзаган кыларым жүзе қалашын ебін. Шак пағагнегене паяны бір шындері жібатне шедесе пиде шанақпыр, телеграфия коллекшн грал защиттірі, тен терс хурау боледе. Итет бірсіре? Марина. Үргін бұлдыр. Үргін бұлдыр, Марина. Алексей Петрович, та илетсіре? Еді вопрос, ответ есть. Элегана юхма дете каланы бол. Паделеле юхма дете каланы бол. Вал падрел дұрахенде юхма. Анжақ күнда Шерби районенде бұғытыреуі бергізім ақпырат. Чвашлавал падрел. Унын урық яджы де бұлна. Шав мүлле яд пұлны шывал. Тебір десене бұлаган зене, телегурав жесене, пиде қывырт интернетті кірсе бұқ машыны дашын. Мұнда пұрақ шаплавы? Мұнда пұрақ, мұнда тебір яджеде, мүлі қалазыма кенеге, парнелеске. Шел ешін аймаспыр. Падрел юхма вал урықтарах, вал кандырарақ вырнашным. Алексей Петрович, калар мұрынде, пенедағыр жервін жетімі шылда, Пиренне Гурий Иванович Комиссаров, Чуваш халахе, малакайши каймеши, аставады бебе шав кенегене, шав унын статизен бухине де, тепчемне, жуғшлавне де, ебір тұғырбыннымы шылзен бұшламышын же, тепрегларны чына, яла бюллетеки гларманчыжи? Ебірна, еп хыбардаштымы бұшлазасын, ебірна глардым бір болмалы, те тұғырбын вешімі шылдағыларын шебірна. Үш дезен, унше Гурий Иванович Комиссаров шыбақ шервуны жыл тұлдар же. Еп халхибек астывады, ебірна хыбар кенеге тұзағылардым бір. Яла библиотекін жеде тұқыры болмалы бол, бұл önce пит пузыкалы бұшламар, анжақта оның чеші, шивішліге каламажук пузык, мәлегалас, никшанки велмеде мәлі бұл, шел бұлейінде никшандаги велмеде. Шел бұлейінде, шерші ұлытла ирцегары, анжақ вал паянда шивеч тарать. Паянда бере пылғандарать, паянда бере сисчевлендерсе, тұрышса ішлеме хистет. Шавайды вақ, Гурий Комиссаров, шав вғытра тратнайды ва, ебе шенерен хал Сирия. Алексей Петрович Леонтьева барашын. Мен ле хурав баны болетші шағыдышыне Алексей Петрович. Чувашхалық малала кайжи каймежи. Каят паллах, енженде берін. Шкул зенде чувашла вретме жарынмазасын. Ял зенде, хал вырысла калашма бұшларыш, чувашла манза бұрашы. Тебір хучен чувашла калашма бігензесін. Ебіна кедедіп. Ялды ажазади зенде вырысла методика баврендеші тем жын ынданмастып. Чувашла методика бавретме бұшлазасын, ажазе мағыртнех, придем школаза кайны жүхне, кайны вғытра, чувашла манза кайметчеш, халвезем нумай жүхне, чувашла вырысла бұплеші, не чувашла не вырысла. Ашамы жын хышпаризен акцент ыйдывы халиде шивичтрать, кавычка рагаладып, немедуман ыйду деп регалашын ебіна, ажахы ясула зелет, тонлы бұшты хыех вырысла да, агылжанла да, китайла да вренет, чувашла манза каймазыр. Енжіне бері телегурав, юлзасын, паян вғыт не чагармазасын, насы телегураведе, пирин хыбарға жат, малдахи калабышне, үстерзесі халвыл, пирин вғытра туғач пилік номер, калабыжыбе хал вишшігіна туғач, пирин хажасыне хупмазасы журналзене, саманда хупрымыр, хупрымыр мар, хупреш, капкана хупреш, сывлы хажада хупреш, лик журнала хупреш, вырысла туғаган чывашла, чунлығыларыма. Енженде шақсын пурде сықланзай ұлзасын, упранзай ұлзасын, тебір хучен візене шекрезі трасасын, чывашалығы малала каять. Шақсым елдағын чывашалықне малала пұрынма май бараган сылдавсым шеплавет. Шурадасы ұнда қалы бір шемге ежі, школзамы жұғыбына шемге жендезесін, ялзенде ажабы жай жүгі. Бұл да бұзы кенгек. Бір-бірінбе елдақ шеғыны. Перін телегуравшы калешін гралыса шеттірі, итлезе бұқарыға, шеғынар. Алло, есер ұшы эфирда, сылы сунат бірзіре? Үргін бұлдыр. Кына Алексей Магнитович.
Потеряли Ислам Булгар Махран. Melez Mahran? Булгар. Малдавында Булгардан бурны тайлы. Саңгет асва. Çok teresmer. Pader yerinde ol pattır Mahran'a kurzacağını. Pulharba pattır kuşunca çabakta uyurumluk pur çapla işe. Pattır yali bulunu ol. Pattır yali deni kıyvagın cana. Еберінде Шербей районінде Богатырёва подрел яли берге Богатырёва. галашат бар, онда гури комиссар сырбушне пирен тебір паллы хватлы чываш халықне вылы булмамай бараган тебір шен журалына был Федор Павлов шаплавет. Пенде сагыр черда хурник кемеш жылда журалына Гурий Иванович Хыщан тохыр жылдан шаплавет. Тохыр жылдан bu çapla. Bu sen bir balak layık pelne, bu sen pidela Лайх пенде тогда унчу любехвал Федор Павлов чемберди чываш куне кайса Гуриванч времени. кайран un birgi smahme galazasın az elü zemdeki zagoret. Кунгине гисем буррине билет перебир. Васемінде упранаще паллахинде пирен чвашпачала гуманитарий институтинде, ослых институтинде. Васене шаклени, пичетле загларас шухшсем пури, анла булаган батне сидереси меле брать. Е наклармаса Ульчамбек, дайради. Гуриванч вол пиди тимлен через забуну кунгине гизем перемежен жень. Ундан унун пур моя жизнь ятлы в Русланде вол азайлевзем, самай бузык вол жутманать, per водор страница лон. Пичетлезенде пиди бузык вол, алыба черзан тада бузыкрах. Унда тада шизагварного хой пичетление мен тада шухална жезен список небана. Шавинеме пиди бага. Те привара он мемуар деп пренди, она вол мои воспоминания деть, мемуары деть каладна вол. Мои мемуары воспоминания. Волвара пиди бузык. Пинде улчер страницылы тетрадь. Пури хабери школда время милитет, ашаблай. Верне генсен тетрадень листи земжине жирна вол. И генеде пинде улчер страницы. Вол пиди хитре почерпа, пиди нормалла. Унда пиди беши загдырда. Киров облажинжи Санчурск шатлы поселок Равильни вол. Унда хирийки мишулда густагайны да. Утболда хыр мишулда можере маларах. Пурнышай урлайт вара унда Вильни вол. Шавдаранчине ширзабыны. Теленмеле хитря зайлюзем. Теленмели паха материал Ага, берешен. кнамар вол пиди хакла историк семжен. Чималданагенде чипчеген земжен. Унда вун пирим палларанда паллы жинзем. Калабыр хыбар гажат редакция мелеслени. Хыбарда камзем ишлени. Никольский бетер булны самансем. Ашмарин бетер булны самансем унда. Тада ты палларанда паллы жинзем бетер булны зем. Эпхюре, хузанда, чемберде, чевашхалых югы мемеле адаланза мелешиклензе быны. Хузанда автономит вазумен хилару дуру. Шамбада онда она вулаза тут вуламадынзан чарнаймастын. Пиди булас кизегары. Пирен телегурайшызым коллекшн грауза хитрышке. Итлезе бухарха терс хура пиди кцейле скелет. Перед минут на юльде эфир вещеничень, и тет персерел иргун булдыр. Ургун булды. Марина Федоровна. Итлет перхвартрах калажердархашын эфир вещенет. Салтыганова ятлы болны болчы. Салтыганова ятлы болны. Салтыганова, шабла терес. Терс тавда буш сире. Телефон номеріне хвардархашын Николай Сире парне Фурамдигуны булач. башырда келсе шак парнене инме булдарадыр. Салдық ханын дел тутар мырзы болны. Хой выгнеже историям бал, онда Гуриванч комиссар ширать. Вызеньян ярзелете бол, онда хужаланай. Каранны кларзараще, вот пат турземенде паттыр ялзем. Санашкал. Алексей Петрович, шавы трах унын чваш малла пурнеши, пульмеши деген иду сене дапратны скерен. Шеш пельмеши вога джинде булны вчавы. Шеш пельмеши буланы, перикс махпагына хуралдар хадрагаш. Гуриванч комиссар шеш пельмешене была не азайлей мест. Шеш пельмеши азылмень. Ништа жерзахварын дешук мажутпа буланах бек. Мешін десен Буланы онсы бұл десен инде. де шапсылышпақ сывлаще. Унжук невихе сывлы шамбек болны. Шешпель, Гуриванч комиссаров, Алюнов, Калабур, Семен Николаев, Иван Васильев, Агафья Гавриловна Гаврилова, Никольский, ну, Каласан, Тухмашканунда, Пидину Майжин булны. Шельбулинде шау ағыр замана тапқырынже, тада вадыр башулзем хыщен, вадыр чечем шулзенже, зене Кокланов темеле булынде, Петерне, Шельбулинде, пирим паларанда балажинзене. Алексей Петрович Шельбуринде пирене ферваходя вишленде демеленде. Есергаларыр, ялсенде хал ажасемде вырысла галашма бушлар іштесе. Кедеп шаклары дұры ұжынаса десе. Палах кетсе ларма бұлад, анжақта пирен кураган зембе бірле, итлеген зембе бірле, булаган зембе бірле, пурде тван халық пуласы хишін. Пәрледір шмала. Унзырын малла пурндарай маспыр хамырын ваттизен, азанезен пилнеде, бізен курастененеде, шак ұсчақсен әмітнеде хидереймес бір бұласлыға. Ку шавдаранче шеведейду. Хизепле курагансем, сыу булар, тебір етлар едінчен.
Ыныш жылдың жын аттыр сире.